Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah Ta'ala'a sans maktavlar bolgay. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar bolgay. Sonan ilesken barşa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetlerine Allah Ta'ala'nın iyiliğinin bereketi bolun Allah nasip etkey. Hürmetli cuma vağızı bağdarlamasını körermendere bugünkü tahırıp kör şahısı, tangır haqısı deyip Қоңсылықты қастерлеп, ерекше қадір тұтқан еліміз. Әрине біздегі мұндай көршілік қарым-қатынас мәдениетті ислам дінімен тығыз байланысты. Шында көршімен жақсы болу шынайы мұсылманға тән қасиет. Бұл жайында Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде өте көп баяндалған. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Көршілік ақысы жөнінде оның маңыздылығы жөнінде үшке бөліп былай деген. Бірінші көрші ақысы бар көршілер бұл мұсылман емес көршілер, яғни сіздің бір көршіңізде бір ғана хақыңыз бар, ол тек қана көршілік ақыңыз. Екінші қос ақысы бар, көршілер бар. Бұл мұсылман көршілер. Яғни бұлардың сізде көршілік ақысымен қатар мұсылмандық бауыр ретінде ақысы бар екендігін де жеткізген. Ал үшінші, үш бірдей ақысы бар көршілер. Бұл мұсылман әрі туыс болып келетін көршілер. Бұлардың көршілік ақысымен қатар мұсылмандығы да туысқандық та хақысы бар жөнінде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өсиет еткен. Осылайша ислам шариғаты мен әдебі барша мұсылмандарды көршілермен, тіпті Аллаға сенбейтін болса да, олармен жақсы қарым-қатынаста болуға шақырған. Ибн Омар, оған Алла разы болсын, жеткізген хадисте Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді: "Маған Жебірейіл періштенің көрші ақысы туралы көп өсиет айтқандығы соншалықты мен оны мұрагер қылатын шығар деп ойладым" деген. Бұл көршілердің алдындағы біздің үлкен жауапкершіліктің барын меңзеп тұрса керек. Халқымыздың көрші ақысы жайлы қалыптасқан ұстанымы исламнан келеді. Ақыретте алдымен көрші ақысы сұралатындығы жөнінде наным бар. Бұл ұғымның ислам дінінде негізі бар екенін де түсінгеніміз дұрыс. Ұқба ибн Амирден, оған Алла разы болсын, жеткен рауаятта Алла елші саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді: "Қиямет күні ең бірінші дауласатындар көршілер" деген. Жақсы көрші дүние тіршілігінің сәні. Көршінің жақсы болуы адамдардың тіршілігіне мән сән беретіндігін де жеткізген. Сондықтан адамдар үй таңдаудан бұрын көрші таңдауға мән беру керек екен. Өйткені мұсылман баласының бұл дүниедегі тіршілігіне сән беретін нәрсе салиқалы көрші. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір өсиетінде былай дейді: "Уақытша тұрақтайтын жерлеріндегі көрші жаман болса, оның жарасы жеңіл. Ал үнемі тұрақтайтын жерлерінде жаман көрші жолықтырмауын Алладан сұрандар" деген екен. Ал ел аузында жақсы көрші туралы мағыналы хикая бар. Ертеде Лұқман хакімнің бір шаһарда екі үй болған екен. Бірі қан сарайындай үлкен болса, бірі шағын жұпыны екен. Бір күні Лұқман хакім үйін сатып, өзге қалаға көшпек болып, үйлерін сатпақ болып саудалаған екен. Сонда ол кең сарайлы үйін арзанға
ал лашығын қымбатқа бағалағандығын алушы түсінбей, оның мәнісін сұраған кезінде Оқман кәкім былай жауап берген екен. Мына үйім лашық болғанымен көршім өте жақсы адам. Ондай көршіні Алла өзі нәсіп етпесе, шаммен деп таппайсың. Сондықтан үйдің құнын емес, абзал көршімді қымбатқа бағаладым деген екен. Қоныс сайламас бұрын, көршіңді сайла, үй алма, көрші ал деген қазақтың даналық сөздерін осыдан қалса керек. Біздің әрбіріміздің көршілеріміздің алдында көптеген міндеттеріміз де бар. Ол әрдайым ізгі ниетте болып, сәлем беріп, оқта-текте үйлеріне бас сұғып, қал жағдайларын сұрап тұруы әрбір көршінің ақысы екен. Ауырып қалса үйіне барып, қал жағдайын сұрау. Ол жақта бала-шағасы мен мал-мүлкіне бас көз болып қарайласу міндетіміз. Бір адамның бір емес, бірнеше көршілері болуы әбден мүмкін. Алайда олардың ішіндегі жақсылықты жасауға ең жақсысы, ең лайықтысы кім дегенде, ол сізге ең жақын көршіңіз деген. Айша, оған Алла разы болсын, руаят еткен бір хадисте бірде Алла елшісі саллаллаху алейхи салам уа расулулла, мен екі көршім бар. Сыйды соның қайсысына берейін деп сұрағанда, есігі ең жақын орналасқанына деп жауап берген екен. Сондықтан да жақсылық жасауға ең жақын көршінің лайықты болуының себебі әдетте ол жапсарлас көршінің үйінде не болып жатқанынан хабардар болатындығы. Үйге кім кіріп, кімнің шығып жатқандығын, қандай да бір қиыншылықты тап болғанда қасыңнан табылатын сол көрші болмақ. Сондықтан да ол жақсылық жасауға бірден бір лайықты ол сізге ең жақын орналасқан көршіңіз деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өсиет еткен. Көршіге әрбіріміз әрқашан қолымыздан келгенше көмек беруіміз керек екен. Көмекке мұқтаж болған көршіге көмектесу ең алдымен көршінің міндеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде сендердің біреулерің өзіңе жапсарлас, қабырғалас көршісінің арқалық бөренесін қоюына тыйым салмасын деген екен. Яғни егер бір зиян келмейтін болса, көршінің құрылысы үшін өз үйінің де не сарайының да қабырғасын немесе дуалын тірек ретінде пайдалануға рұқсат беру керек екендігін Пайғамбарымыз алейхи салам жеткізді. Қазақ халқы жаман атқа жал бітсе, жанына торсық байлатпас, жаман кісіге мал бітсе, жанына қонсы қондырмас деп көрші ақысын белден басатындарды қатты сынаған. Осыдан оның адамгершілікке де, мұсылманшылыққа да сыймайтындығын аңғару қиын емес. Яғни әрбіріміз көршіге жәрдемдесумен қатар зиянда тигізбеуге ұмтылуымыз керек екен. Ислам дінінде көршіге қандай да бір залал тигізіп, жамандық жасауға қатаң түрде тыйым салған. Абу Хурайра, Алла разы болсын ол кісіден, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның былай дегенін жеткізді. Кімде кім Аллаға және ақырет күніне сенген болса, көршісін еш зиянын тигізбесін. Абу Шурайхтан, Алла разы болсын ол кісіден жеткен рауаятта және былай дейді. Валлахи, ол иман келтірмеді. Валлахи, ол иман келтірмеді деп үш мәрте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның айтқанын естіп, сонда сахабалар уа расулулла, ол кім деп сұрағанда Алла елшісі оларға былай деп жауап берді. Өзінен бір зиян келмейтіндігіне көршісі сенімді болмаған жан деген екен. Яғни өзінен бір жамандық келмейтіндігіне көршісі сенімді болмаған адам толық иман келтірген болып есептелмейді екен. Яғни сіздің көршіңіз әрқашан сізден күмәнданбай, сізден тек қана жақсылық күтетін болса, иншалла ол отбасының да сол көршіңіздің де иманды, толық иманды жан екендігін Пайғамбарымыз алейхиссалам өсиет еткен. Біз әрқашан әрбір өзіміздің барымызбен бөлісіп, қамқорлықты көршімізге жасауға да ұмтылуымыз керек екен.
Әсіресе қиыншылық, жоқшылық уақыттарда көршінің жағдайына қарайласуымыз қажет. Әнәс бен Малик, Алла разы болсын, ол кісіден Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассаламнан жеткізген бір хадисінде былай дейді. Жаныңдағы көршінің аш жатқандығын біле тұра, өзі тоқ болып жатқан адам маған нақ иман келтірген емес деген. Яғни сіздің көршіңіз аш жатып, өзіңіздің жағдайыңыз өте жақсы болатын болса, онда сіз Алла Тағалаға иман келтіргендердің қатарынан емес екендігін пайғамбарымыз алейхиссалам жеткізді. Сондықтан әр қашан біз көршілерімізбен сонда керемет көркем мәміледе болуды пайғамбарымыз алейхиссалам бізге үйретті. Сондай-ақ Әбу Зар, Алла разы болсын, ол кісіден былай дейді. Досым, Расулулла маған былай деп өсиет етті. Сулы ас пісірсең, сорпасын мол ет. Сосын көршілеріңді ескертіп, оларға да сияпат жаса деген. Бұл дегеніңіз, біз қолымыздан келген бар мүмкіндігімізше көршілерге қарайласуды пайғамбарымыз бізге өсиет еткендігін аңғарамыз. Әрқашан көршілерімізбен ақылдасуды да бізге міндет етті. Көршіге қандай да бір қатысы бір мәселе болатын болса, онымен ақылдаса отырып қимылдау керек екендігін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бізге үйретті. Пайғамбарымыз алейхиссалам өзінің хадисінде тіпті үйді қораны сатардың өзінде әуелі қабырғалас көршімізбен ақылдасуды бұйырды. Және әрқашан көршілермен кешірімді болды да пайғамбарымыз алейхиссалам бізге бұйырды. Көрші болудың қиындықтары да болатындығы хақ. Пенде болғаннан соң ара тұра реніштер мен түсініспестіктердің болуы ықтимал. Мұндай ұсақ түйектерге Алла разылығы үшін сабырлық таныту, әрі көршінің кем кетіктеріне кешіріммен қарай білу қажет екендігін біз түсінуіміз қажет. Ондай адамдарды Алла Тағаланың жақсы көретіндігі және көршілерінің кесір кесапаттарынан қорғайтындығы хадистерде келеді. Ислам әдебінде көрші ақысы жайында былай делінеді. Көрші ақысы не екендігін білемісің? Сенен жәрдем сұрағанда қол ұшыңды беруің. Қарыз сұрап келсе көмектесуің. Мұқтаждығын өтей алсаң өтеуің. Ауырып қалса халін сұрауың. Жақсылыққа қол жеткізсе оны құттықтауың. Қайғыға душар болса көңіл айтуың. Қайтыс болған адам болса жаназасына қатысуың. Рұқсатын алмастан оған кедергі ететін құрылыс жасамауың. Жақсы ас пісірген кезінде иісімен қызықтырмай оған да ауыз тигізудің көршілік міндетің деген екен. Жеміс жидек сатып алсаң көз ақысын бер, немесе көрсетпей жегің. Балаңа да осыны үйрет. Қарбалас дүние тіршілігінің қамымен жүріп, кейде өзімізден де басқаны ойлауға шамамыз келмей жатады. Қысыл таяң шақта ауыртпашылықты бірге көтерісетін, қуанса қызығымызды бірге бөлісетін, алыстағы ағайыннан да жақын болатын көршілерді кейде ұмытып кетіп жататындығымыз баршамызға аян. Енді біреулеріміз тіпті айналамыздағы көршілерді танымайтындығымыз да бар. Көршісімен қоян қолтық араласатын, шай сұраса май қосып беретін, есігін жаппайтын, дастарханы жиылмайтын кең пейілді, дархан жүректі халықтың ұрпағы болуға лайықтымыз ба? Көршісіне зияны тиетін адам жұмаққа кіре алмайды. Аллаға және ақырет күніне сендім деген адам көршісін сыйласын деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам өсиеттерінен ұғарымыз жақсы жаман екендігіміздің өлшемі, имандылығымыздың мөлшері де көршілерімізге деген мәмілемізден екен. Раббымыз баршамызды Аллаға және ақырет күніне шынайы иман келтіргендердің қатарында етіп, көршілерімізбен көркем мәміледе болуымызды баршамызға нәсіп етсін.